Балапан арнасының ойлы да зерек көрмендеріне жалынды сәлем! Эфирде танымдық отбасылық ойын сауық ой зерек бағдарламасы. Сіздерге көтеріңкі көңілге сыйлайтын мен Шерхан Пірназар. Олай болса, хабарымызда бастаймыз! Сайысымызды бастамас бұрын бүгінгі біздің қатысушы топтарымызбен танысып алайық. Оң жақтағы топ! Темір қазық тобы. Есімім Ғалия, мен қызым Айнарамен бірге келдім. Керемет! Темірқазық тобы! Темірқазық тобынан қарсыласы сол жақтағы топ қалай аталады екен? Біздің топтың аты Қазына, менің атым Меруерт, мен қызым Аяламен бірге келдім. Қазына тобы, Темірқазық тобы! Ой зерекке қош келдіңіздер! Сайысымызды бастамас бұрын алғашқы ойынымызды қай топ бірінші бастайды, соны анықтап алайық. Ал дәстүр бойынша мен ортаға Айнара мен Аяланы шақырамын. Қане, қасына тобының белді мүшесі Аяла және Темірқазықтың белді мүшесі Айнара. Сәлем, қыздар! Сәлем! Құрметті қатысушылар, сайысымызды бастамас бұрын сайыстың ережесін мен сіздерге түсіндіріп өтейін. Жалпы сайысымыз 3 кезеңнен тұрады, әр кезеңде 2 ойыннан болады. 3 кезең бойынша ең жоғары ұпай жинаған топ жеңімпаз атанады. Ал Айнара, Аяла, қай шарды таңдаймыз? Қыздар, бір-бір шарды таңдаңдар. Жақсы, ал қазір шарды жарамыз. Екі шардың біреуінің ішінде бір белгі бар. Белгі қай шардан шығады, сол сайысты бірінші болып бастайды. Түсінді ғой? Да. Ал шарды жарамыз ба, дайынсыңдар ма? Бір, екі, үш. Тамаша! Темірқазық тобы бірінші болып бастайды. Өткені шардың ішінен балапан шықты. Ал Аяла, әкел бесті. Саған сәттілік тілейміз, орныңа бара ғой. Енді сайысымызды бастамас бұрын экранға назар аударайық. Қатысушы шытырман жолдар арқылы А нүктесіне Б нүктесіне жету керек. Байқанда жолда кедергілер бар. Егер бәріне бідірмей өтсең, қорзыныңа көп ұпай түседі. Сәттілік! Барлығы түсінікті деп ойлаймын. Енді алғаш болып сайысымызды бастайтын Темірқазық тобының мүшесі Айнара. Енді дәл алдымызда қазір шытырман жолдың картасы. Үш жолдың біреуі А нүктесінен Б нүктесіне жеткізеді. Яғни балапанымыздан келесі балапанға өтуіміз керек. Бірақ жолда кедергілер болады. Кедергілерден мүдірмей, кідірмей өтіп, балапанға жетуіміз керек. Егер балапанға жеткен адам, жеңіс тұғырынан көрінеді. Түсінікті ғой? Да. Yeah. Бұл жерде уақыты әр топқа 2 минут беріледі. Дәл қазір енді қарсылас топтың мүшесі Аяла, біз сізді ойын алаңын босатуыңызды сұраймыз. Өйткені қазір сіз үш жолдың біреуі балапанға жеткізеді, сол жолды біліп қоюыңыз мүмкін. Қазір Айнара ойнап болғаннан кейін біз сізді шақырамыз қайтадан. Бара қойыңыз. Сонымен құрметті атана, балаларымызға қолда көрсетеміз бе? Айнара, дайынсың ба? Иә. Yeah. Жеңіске жетесің ғой? Иә. Yeah. Мен саған сенем, әкел бесті. Ал іске сәт, үш жолдың біреуін таңдай ғой. Ал уақыты әр топқа 2 минут. 1, 2, 3 уақыт кетті. Тамаша! Айнараның таңдаған жолы біздің балапанымызға жетер ме екен? Дәл қазір оны бірер минуттан кейін білетін боламыз. Тамаша! Жолдағы кедергілерден мүдірмей, кідірмей өтіп жатқан Айнараға қолдау көрсетеміз. Тамаша! Міне шалқан ертегісін рет-ретмен қойып жатқан Айнара өте жылдам екен, өте алғыр екен, керемет, тамаша, шалқан ертегісін әп-сәтте қойып шықты. Бір кедергіден өтті, алдағы кедергіден енді қалай өтеді екен? Тамаша, тағы да бір мүмкіндігің бар, керемет. Ал енді тамаша! 1 минут 4 секундта біздің Айнара А нүктесінен Б нүктесіндегі балапанға жетті. Жарайсың, Айнара.
Biz sayısımızı ары қарай жалғастырамыз. Айнараның қарсыласы Аяла ортаға келе ғой. Қолдау көрсетеміз, қолдау көрсетеміз. Қане, Аялада Айнара секілді А нүктесінен Б нүктесіндегі балапанымызға жетер ме екен? Дәл қазір оны бірер минуттан кейін білетін боламыз. Ал, Аяла, шытырман жолдан еш кедергісіз өтуге дайынсың ба? Yeah. Ендеше біз саған сәттілік тілейміз. Әр топқа 2 минут уақыт беріледі. Алдыңда 3 жол тұр. 3 жолдың біреуін таңдап, А нүктесінен Б нүктесіне жете ғой. Балапан сені күтіп тұр, Аяла. Дайынсың ба? Олай болса, 1, 2, 3, кеттік! Алдағы бірінші кедергі. Тамаша! Тез-тез-тез болайын. Тамаша, 1 минут 40 секунд уақытын қалды. Енді жолдағы кедергінен қалай өтеді екен? Тамаша! Керемет, арғарай барамыз, арғарай барамыз. Жолда қандай тағы кедергілер бар екен? Аха, жолымыз шалқан ертегісін енді рет-ретмен қояма екен. Тамаша, шалқан ертегісін дәл қазір рет-ретмен қойып жатыр біздің Аяла. 1 минут 6 секунд уақыт қалды. Тамаша, ары қарай кеттік енді. Бұл кедергіден де мүдірмей өтіп кетті. Жақсы. Аяла, тамаша, бір лақтырғаннан. Керемет! А нүктесінен Б нүктесіне, яғни балапанға жеткен Аяла, жарайсың, әкелбесті. Керемет. Қазына тобының мүшесі Аялаға ду қол шапалақ. Енді әдеттегі дәстүр бойынша алғашқы сайысымыздың қорытынды ұпайын бірге білейік. Құрметті қатысушылар, келесі сайысымыздың ережесін білу үшін экранға назар аударайық. Бұл ойын оп-оңай. Топ құрымындағы баланың құлағына. Құлаққа барқылы сөз жасырылады. Берген сөзі үнші ұшытылды үш қимылмен. Ата-анасына түсіндіру керек. Айдыр сауапқа ұпай беріледі. Уақыт шектеулі. Барлығы түсінікті ғой. Yeah. Енді ұпай саны бойынша алда келе жатқан темірқазық тобының мүшесі Айнара, мен сені ортаға шақырамын. Қане келе ғой. Құрметті ата-аналар, қазір Айнараның құлағына құлаққапты кигіземіз. Құлаққаптың ішінде бір сөздерді саған айтады. Соны сөзсіз тек қана іс-қимыл әрекетіңмен анаңа көрсетуің керек. Жарайды. Сол сөздерді анаң табу керек. Көп көрсетіп жатсаң, иә? Иә. Сендер көп ұпай жинайсыңдар. Келістік қой? Иә. Дайынбыз ба? Тамаша, әкелместі. Құрметті қатысушылар, әр топқа 1 минут уақыт беріледі. 1 минуттың ішінде қанша сөз табасыз, дәл қазір анықтаймыз. Бастаймыз ба? 1, 2, 3. Ал кетті. Құс. Көбелек. Көбелек, тамаша. Ары қарай жалғастырамыз. Шымшық. Ара. Бірдеңе жазып жатыр. А, компьютер. Тамаша. Одан кейін. Күшті, мықты. Жақсы, қабылдаймыз күш. Аха. Төрт бұрышты. Төрт бұрышты. Аха. Компьютер. Бірдеңе. Тақта, тақта. Тақта, тамаша. Ары қарай. Велосипед. Бірдеңенің. Скалкалка. Аха, жүзіп бара жатыр. Жүзіп бассейн. Отырып бірдеңеде. Қайық. Қайық, тамаша. Ары қарай кеттік. Жастық, ұйықтап, ұйықтан ояну, шошып ояну. Қалай оянды? Күліп оянды. Кім оятты? Будильник, будильник. Қазақшасы? Оятқыз, тамаша. Ары қарай кеттік. Бір минут, бір секунд уақытыңыз қалды. Бокс төбелес. Бокс! Керемет. Бір минуттың ішінде 7 сөзді таптыңыздар. Жаман емес, керемет көрсеткіштердің бірі. Жарайсың, орныңа отыра ғой. Ал енді, Аяла, дайынсың ба? Иә. Yeah. Келе ғой ортаға. Ал Аяланың жанкүйерлері, қолдау көрсетеміз. Бастаймыз ба? Дайынсың ба? Иә. Yeah. Олай болса, 1, 2, 3, кеттік! Бірдеңе салып жатыр. Сурет. Тамаша, сурет салу, ары қарай кеттік.
тіс. Тамаша, тіс. Бір көрсеткеннен тауып берді, арғара кеттік. Сарбаз. Сарбаз, керемет. Маска. Қазақшасы? Ауызқап. Бетперде. Бетперде. Тамаша, арғарай. Қоян. Қоянның үлкен түрі? Кенгіру. Кенгіру, тамаша. Тарақ. Жоқ. Шаш. Бірдеңе үрлеп жатқан сияқты, я? Үлкен бо, бағанаға. Шар. Шар, жарайсың. Мазақтап жатыр. Клон. Аттеген ай, уақыт бітті. Тамаша, бір минуттың ішінде қазына тобы жеті сөзді тапты. Жарайсың аяла, әкелбесті. Осы сайыстың қортынды ұпайын біліп алайық. Ал енді екінші кезеңнің алғашқы ойын ережесімен таныс болу үшін экранға назар аударайық. Біз сипаттаймыз. Сіз табасыз. Бұл жерде ой шығарғысын алады. Біз қандай сөз жасырғанымызды табуымыз керек. Ал кеттік. Балабақша жасындағы балалар әр түрлі сөздерді өз деңгейінде сипаттайды. Солай ғой. Келісеміз ғой. Сайысымызды бастаймыз ба? Бастаймыз. Қыздар дайынсыңдар ма? Иә. Кеттік ендеше. 1 2 3. Бізде бар бақшада көп береді ғой. Сен қай түрінді жақсы көресің? Сүт қосылған қатты жақсы көрем. Сонымен батырманды бірінші болып басқан темір қазық тобы жауап. Ботқа. Ботқа! Керемет! Негізі сәл ғана жылдамдық жетіспей қалды, иә? Қазына тобы. Оны өздеріңіз көрдіңіздер. Керемет. Ал енді әрі қарай жалғастырамыз. Адамдарда бәрінде бар ол. Мамалар оны бояйды. Әдемі бол. Ал енді батырманы бірінші болып басқан ол қазына тобы. Жауап. Бояңғыш заттар. Дұрыс емес. Ал енді батырманы екінші болып басқан темір қазық тобы. Жауап. Ерін. Жоқ, дұрыс емес. Екі топта дұрыс жауап бере алмады. Ойзерек бағдарламасының көрермендері, я, өздеріңізде біліп тұрсыздар. Енді құрметті қатысушылар, біздің балапандарымыздың айтқан сөздерін соңына дейін тыңдау керек еді. Сонда жауабын білетін едіңіздер. Бұның жауабы кірпік. Келесі сұрағымызға көшейік. Экранға назар аударайық. Оныншы. Қоңыр, ол өте дәмді, ол ассы да болады, тәтті де болады. Әсіресе таңертең ішкен жақсы, бірақ балаларға ішуге болмайды, әйтпесе іштері ауырады. Мен анам ішкен кезде жүректі шілдеп кетеді, үлкендерге көп ішуге. Сонымен темір қазық тобы батырманы бірінші болып басты. Жауап. Кофе. Кофе! Дұрыс! Дәл осындай көңілгімен әр қарай сұрағымызға кеттік. Ол домала. Мен мамамда бар. Оның не үшін киеді, білесің ба? Оның тақса сұлу болады. Теребес көргенде де киеді. Батырманы бірінші болып басқан темір қазық тобы. Жауап. Көзілдірік. Көзілдірік. Дұрыс. Ал енді құрметті қатысушылар, осы сайыстың қорытындысын біліп алайық. Ал енді құрметті қатысушылар, ал бізде келесі сайыс, келесі ойын. Ойын ойнауға дайынсыздар ма? Дайынбыз. Yeah. Ойын ережесін білу үшін экранға назар аударайық. Достар, ребус шеше аласыңдар ма? Ойын шарты бойынша. Әр топқа түрлі ребус жасырамыз. Тез ойлану керек. Уақыт өтіп қалады. Қазақ кімнің ойын жүйрігі екен? Қазір сіздерге 4 ребус беріледі, рет-ретімен. Бір ребусқа 30 секунд уақыттарыңыз бар жауап беруге. Жауап беру қалай болады? Батырманы басып барып жауап бересіздер. Түсінікті ғой? Иә. Yeah. Ойын шартымен танысып алдық. Ойынды бастаймыз. 1 2 3. Ал. Керемет! Батырманы бірінші болып басқан темір қазық тобы. Сонымен Арман. Арман! Дұрыс!
Қазына тобы жылдамдықты қосамыз. Дайынсыздар ма? 1, 2, 3. Келесі ребус. Жауап? Асқазан. Асқазан! Керемет! Ал келесі біздің ребус қандай екен? Сонмен батырманы бірінші болып басқан қазына тобы. Арнан. Өкінішке қарай ондай сөз жоқ. Бірақ батырманы екінші болып басқан. Сіздерде әлі мүмкіндік бар. Жауап? Банан. Банан! Керемет! Ал біздің келесі ребус қандай екен, экранға назар аударайық. Батырманы бірінші болып басқан. Темірқазық тобы жауап? Тасбақа. Тасбақа! Сонымен құрметті қатысушылар, осы сайыстың қорытындысын анықтап алайық. Құрметті қатысушылар, үшінші кезеңнің алғашқы ойын ережесімен таныс болу үшін экранға назар аударайық. Суреттерге қарап, ертегі құрастыр. Қиялына еріп беріп, түрлі оқиғалармен. Суретті сөйлетіп қана қоймай, обызға еніп. Ертегіні ерекше айтып берген топ жеңімпаз атанады. Айтпақшы, тақырыбын қоюды ұмытпаңыздар. Қазір әр топқа ортақ бір сурет беріледі. Сол суретке қарап тұрып, шағын ғана басы, ортасы, аяғы бар ертегіні құрастыруларыңыз керек. Бірақ ертегінің атауы болуы міндетті. Келістік қой? Иә. Айнара, Аяла, дайынсыңдар ма? Иә. Бастаймыз ба? Әр топқа уақыт 2 минуттан беріледі. Уақыт кетті. Енді қыздар, Аяла, Айнара, бұл кейіпкерлер сендерге таныс болуы мүмкін. Егер таныс болмаса, кейіпкердің атауын өздерің қойсаңдар болады. Өз қиялдарыңа байланысты. Ойзерек бағдарламасының тұрақты көрермендері, бүлдіршіндер, балапандар, сендер де осы суретке қарап тұрып, шағын ертегі құрастырсаңдар болады. Уақыт аяқталды. Бірінші болып ертегіні оқитын темірқазық тобының белді мүшесі Айнара, кезек өзіңде. Ертегінің атауы қандай? Жақсы адамдар. Жақсы адамдар. Жақсы адамдарым не туралы? Екі бала ойнап жүріп адасып кетеді. Содан кейін олар орманда жүрген кезде аспазшы тәтені көреді. Аспазшы тәте балаларға айтады. Балалар, қарындарын ашты ма, мен сендерге тамақ берейін деді. Сосын балалар, я, біздің қарнымыз ашты, біздің тамақ жегіміз келіп жатыр дейді. Сосын аспазшы тәте, жарайды, онда мен сендерге тамақ берейін дейді. Балалар тамақ жеп болғаннан кейін тәте қандай дәмді, бізге өте қатты ұнады дейді. Сосын аспазшы тәте балаларын адасып кеткенін түсініп, оларға оларды көлік шақырып, үйлеріне жеткізіп салып жүреді. Содан кейін болды. Тамаша! Адасып кеткен балаларды аспазшы апай көлікке салып жібереді, иә? Үйлеріне жеткізу үшін. Тамаша! Ал енді қазына тобының белді қатысушысы Аяла, ертегің дайын ба? Иә. Yeah. Образға кіріп айтып берші бізге. Ертегінің атауы қандай? Аспаз. Аспаз! Қандай керемет! Енді аспаз ертегісі не туралы бізге айтып берші? Бірде Ая мен Майя балабақшада ойнап жүр. Ойнап жүр. Ая мен Майя бірде балабақшада ойнап жүреді. Сосын асханаға кіреді. Асханада аспаз апай оларға тамақ береді. Яғни тамақтандырады. Сосын тамақты жеп атып, тамақ қандай дәмді деп айтады. Сосын рахмет айтады. Сыртта жүк көлігі асханаға түрлі дәмділерді алып келеді. Дәмділерді алып келеді. Біз оларды түсіруге көмектестік. Қандай керемет ертегі! Тамаша! Жарайсың, Аяла, әкелбесті. Негізі Айнараның да оқыған ертегісі, Аяланың да оқыған ертегісі сондай көшті. Маған қатты ұнады. Екі топқа да лепіл!
Ал енді құрметті Озерек бағдарламасының тұрақты көрермендері, осы сайысты қорытындылайтын уақыт келді. Осы сайыста қай топ қанша ұпай жинады, дәл қазір бірге білетін боламыз. Қатысушылар, әнемне дегенше соңғы сайысымызға да келіп жеттік. Дәл қазір ортаға Айнара, Аяла, келіңдер. Аналарың сендерді қаншалықты жақсы біледі, дәл осы сайыста бірге білетін боламыз. Ал енді осы сайыстың ережесімен толық танысу үшін экранға назар аударайық. Бұл сайыста ата-ана баласы туралы мәлімет береді. Ал ол баласының алдын ала берген жауабымен сәйкес келе ме екен? Бар жоғы 7 сұрақ қойылады. Қояйық. Ал, құрметті ата-ана, дайынсыздар ма? Бірінші болып бастайтын ол қазына тобы. Аяланы қаншалықты жақсы білесіз, дәл қазір мен сізге 7 сұрақ қоямын. Мүдірмей, кідірмей, тез арада бір сөзбен ғана жауап беріңіз. Келістік қой? Дайынсыз ба? Дайымыз. Ойыншарты түсінікті. Олай болса, біз қыздар не істейміз? Бастаймыз! Балаңыз неден қорқады? Жыланнан. Балаңыздың сүйікті жыл мезгілі қандай? Жаз. Ең жақын досың есімі кім? Аяру. Аяру, жақсы қабылданды. Қызыңыздың мультфильмдегі сүйікті кейіпкері кім? Эльза. Балаңыз қандай тағам жемейді? Лагман. Сүйікті түсі қандай? Қызғылт. Қызғылт, жақсы қабылданды. Балаңыз қай қалаға немесе қай елге саяхаттағысы келеді? Дубайға. Дубай, жақсы қабылданды. Небәрі 7 сұраққа біз жауап алдық. Оны алдағы уақытта бірге салыстыратын боламыз. Сіз балаңызды қаншалықты жақсы білесіз, бір минуттан кейін бірге білеміз. Келістік қой? Келістік. Ал енді Айнараның анасы, сіз дайынсыз ба? Дайынмын. Ойыншарты түсінікті. Небәрі 7 сұрақ. Мүдірмей, кідірмей, тез арада жауап беруіңіз керек. Жақсы. Балаңыз неден қорқады? Жәндіктен. Жәндіктен, жақсы қабылданды. Балаңыздың сүйікті жыл мезгілі қандай? Жаз. Жақсы қабылданды. Ең жақын досының есімі кім? Мәриям. Мәриям, сүйікті түсі қандай? Қызыл. Қызыл. Балаңыз қай қалаға немесе қай елге саяхаттағысы келеді? Дубай. Қызыңыздың мультфильмдегі сүйікті кейіпкері кім? Хади. Балаңыз қандай тағам жемейді? Тұшпара. Тұшпара, жақсы қабылданды. Ал енді қазына тобынан жауабын көрейік. Аяла, анасы. Балаңыз неден қорқады десе, жылан, жылан деп жауап берген екен. Ең сүйікті мезгілі қыз Аяла, ал анасы жаз деп жауап берген екен. Ең жақын құрбысы Аяру, Аяру. Сүйікті түсі сары, ата-анасы қызғылт деп ойлап жүр екен. Ал енді қай елге барып саяхаттағысы келеді? Ол енді Дубай. Одан кейін мультфильмдегі сүйікті кейіпкері Суперісі және Эльза деп жауап берген екен анасы. Ал енді қандай тағамды жемейді, яғни ұнатпайды? Лағман. Тамаша. Ал енді темір қазық тобының жауаптары. Балаңыз неден қорқады десе, жәндіктен деп жауап берген екен. Сүйікті мезгілі жаз, жаз. Ең жақын құрбысы Мәриям, Мәриям. Сүйікті түсі қызыл, қызыл. Қай елге барып саяхаттағысы келеді? Ол әрине Түркия, Дубай деп жауап берген екен анасы. Ал енді сүйікті мультфильмдегі кейіпкері Хайди. Ал қандай тағамды ұнатпайды? Айнара, палау. Ата, анасы тұшпара деп жауап берді. Тамаша, жаман емес, жаман емес. Көңіл күйді түсірмейміз, құрметті қатысушылар. Ал енді осы сайыстың қорытындысын анықтап алайық. Қай топ қанша ұпай жинады? Ал енді қазына тобының ұпайы барлық сайыс бойынша 105 ұпайды қанжығаға байлады. Жаман емес. Ал енді темірқазық тобы қанша ұпай иеленді екен? 185. Демек, бүгінгі сайысымыздың жеңімпаздары темірқазық тобы. Жеңісті күндеріңіз көп болсын, құрметті қатысушылар. Ал енді Аяла, Айнара, ортаға келіңдер. Ал Айнара, Аяла, менің қолымдағы сыйлық, бұның ішінде планшет бар. Осы планшет арқылы Балапан арнасындағы ең үздік бағдарламалардың бірі Озерек бағдарламасын көруді ұмытпа.
Жарайды. Вәде бересің ғой? Вәде. Әкел бесті. Тамаша, аяла, вәде бересің ғой? Иә. Тамаша. Ал енді құрметті Қойзерек бағдарламасы көрермендері және қатысушылар, бүгінгі сайыстың жеңімпазы Темірқазық тобы. Керемет. Ал бүгінгі сайысымыздың белді қатысушысы Қазына тобы, аяла. Тамаша. Ең үздік. Ойын алаңында қайта жүздескенше достар, ойнаймын, ойланам десеңіз Балапан арнасынан ой зеректі көруді ұмытпаңыз.